Жастар ТВ телеканалынан орын алған шпакер көрсетуі және эфирде. Ассалаумалейкум. Сіздер менен сау саламаттылықта экран арқылы көрсетіп тұрғанымыздан қуанышылымыз. Көрсетуіміздің бүгінгі санына да сіздер үшін ең керекті һәм ең пайдалы мағлұматтарды даярлап қойғанбыз. Баршаңызге кіріп келе тұрған жаңа жыл байрамы құтлы мүбәрек болсын деген жақсы тілектерменен біз көрсетуімізді бастаймыз. Біз шпакер көрсетуін баслаймыз. Көрсетуіміздің бүгінгі санына да ең пайдалы һәм керекті мағлұматтарды даярлап қойғанбыз. Осы орында айтуымыз керек, біздің жүзіміз, теріміз ең ахметлі есептелінеді. Егер де біздің бетімізде қандай да бір дақлар яки болмаса угрилер пайда болса, біздің көңіл күйпиятымызға дәрхал тәсір етеді. Меніңше бұл мағлұматлар хаял қызларымызға жүдә таныс болса керек. Сондықтан да хаял қызларымызды экран алдына еледе жақынырақ жайғасып алуын сұрап қаламыз. Себебі бүгін сіздер үшін ажайып керекті мағлұматлар айтылады. Яғни бет күтімі хақында, сол қатары бетімізде угри һәм дақлар пайда болмау үшін нелерге етібар қаратуымыз керек. Олай болса, Айнюс сияқты өзінің пайдалы мағлұматларын, мәслихатларын инамет етуін шпакер кәнегемізді таныстырып өтсек. 16 жылдық тәжірибеге ие және де Қарақалпақстанда бірінші дерматолог-косметолог шпакер. Һәм орында айтып өтуіміз керек, бүгінгі күнде һәм іспілермен, яғни клиника һәмде академия тикаршысы Асанова Сымбат Сабырбаевна бүгін бізде мейманда. Ассалаумалейкум. Уалейкум ассалам. Көрсетуімізге қош келіпсіз. Рахмет. Бүгін сізбенен біргелікте хаял қызларымыз үшін ең керекті мағлұматларды жеткеріп береміз деген ойдамыз. Олай болса келің, сәубетті уақыт көп сызбаған халда басласақ. Басладық. Ең дәслепкі сұрауымыз бұл әлбетте қазіргі күнде терде ұшырасатығын қарқылы кеселіктерге тоқталып өтсеңіз. Яғни жастарда қандай тер кеселіктер күзетіледі, ал жасы үлкендерде бұлардың парқылары хақында айтып өтсеңіз. Жастарда көбінесе бұл қазіргі дәуірде угри, дақлар, әр түрлі аллергик таспалар көплеу ұшырасады. Жас үлкендерде көбінесе жирық бойынша терінің хәдден тысқары құрғап кетуі, терінің көлемі объемда өзгереді, яки бір фитнесқа қатынап тез формасын жойтуы, бетінің түсіп кетуі, яки птоз деп айтылады. Сол бойынша көплеу хабарласады. Жүдә жақсы. Олай болса, көрсетуіміздің бүгінгі санымызда, яғни жаслық дәуірден басылап, бет күтіміне қалай етібар қарату керек, һәмде жасымыз үлкейген сайын, әлбетте айтып өттіңіз, жирықлар көплеп пайда болады. Айнюс жирықлардың қалай алдын алсақ болады? Айнюс сұрауларға бүгін жауап аласыз. Ал енді нәубеттегі сұрауымыз келіп шығу себеплері. Айнюс сондай тері кеселігінің келіп шығуының тек арғы себебі неде? Қазір жастарда көплеу ұшырасатығын бұл натура ауқатлану. Біріншіден натура ауқатлануды себебін анықлап, неден пайда болды угрие, қай жерінде қандай кеселігі бар, соны тауғаннан кейін ғана біздер сыртқы емлеуге өтеміз. Қазіргі машқала бұл көплеу фастфуд жеу, яғни қуырылған ауқатлар, қайта ісленген ауқатлар, полуфабрикатлар. Біздер не алады жастар? Таяр тұрған затты жеген жақсы көреді. Көбінесе қуырып алады, картошка, макарон, көшеден барып чипсы жейді, және газировка ішеді, әр түрлі энергетиклар. Бұл ингредиентлар организмді ісіну процесслерін күшейтіп жібереді. Әр бір ісіну процесі бұл теріде өзгерістерге әкеледі. Сонша айтамыз ғой, ішек таза болса, ішкі құрылысымыз таза болса, терімізден мощный болып тұрады. Соған байланысты. Енді ұйқының нормада болмауы да бұған себеп болуы мүмкін ба? Әлбетте, ұйқы қазір көп қызларымыз Инстаграм, Телеграмда отырады түнгі 2-3-ге дейін. Азанда зорға тұрады мәселен 8-9-да. Нормада адам 8 сағат ұйқылау керек. Толық ұйқыласа ғана, ода ертеңгі күні мазмұнды болып өтеді. Егер де азлау ұйқыласа, азанда тұра сала бір жеп қойғысы кеп тұрады. Яки сол күні ода депрессиямен өтеді, жұмыслары бітпейді, әр түрлі себептер пайда болады. Уже ода энергетический дисбаланс деген зат болады, өзгереді адам. Өзінің уақыты бар. Мәселен, уақыты болды ма, 8-де тұрдың ба, мәселен, сағат 11-12-де ұйқылауың шарт деген. Ол жерде телефон көрген адам, мәселен, көз арқылы нұр барады, сигнал барады мозыққа, ұйқылама деген сигнал береді. Оның үшін өшіріп, светті өшіріп, жақсы тілектермен ұйқылап жату керек деймін уақытында.
Әлбетте, көпшілік шпакерлеріміз де осы мағлұматты қайталап айтады. Яғни 8 сағат ұйқылағанда да бұл 10-нан кейін ұйқыға жату керек, һәм азанғы 6-7-де оянуымыз керек. Әрине, осы норма ұйқы есептелінеді. Ал енді нәубеттегі сұрауға өтсек, косметик өнімдер надұрыс таңланған уақытта теріге қандай зиян жеткізуі мүмкін? Расын айтсам, қазір көп қызларымыз көп етіп косметикаларын әкеледі, көрсетеді. Сымбат апа, мынау бола ма бетіме? Пәлен сомға алып едім дейді. Біріншіден тип кожасын анықламай тұрып, олар косметика магазинге барады. Косметика магазинде консультантлар, олар образованиесі болмауы мүмкін. Олар тек сатуды біледі. Соң үшін мен постоянно мәслихат айтамын, косметологқа келің. Тип кожи дейді, яки түзілісін білің. Одан кейін не зат туры келеді сізге, соларды мен жазып берейін. Одан кейін ғана сіз алсаңыз, сол жақсы тәсір етуі мүмкін. Себебі косметикаларда әртүрлі ингредиентлар бар да. Бір-бірімен туры келмейтұғынан болып қалса, егер ол кезде аллергический фоны күшейіп кетеді адамның. Соның үшін туры мәслихат алып, одан кейін косметика магазинге барған мақұл. Жүді жақсы. Енді сорында сұрау пайда болады. Теріміздің түрін анықлау үшін біз әлбетте косметологқа müracaat етуіміз керек пе, яки үй шариғатында анықласақ бола ма? Үй шариғатында да ажыратуға болады. Мәселен, үйде ешкім жоқ уақытта істеген жақсы да. Еш жұмыс істеместен бірінші бетіңіз жуып аласыз. Кір сабынсыз, пенкасыз, құр суға жуып аласыз. Хәмде бетіңізді салфетка, бумажный рулон салфетка бар еді, соны алып, басып кеудіресіздер. Аккуратно деп басып. Күйдіргеннен кейін біздер 40 минут күтеміз. 30-40 минут бұл біздердің беттегі сальный железа бар, соның функционал дәрежесінің көтерілуі. Сол басламай тұрып 30-40 минут күтеміз. Хәмде әсте және бумажный салфетка аламыз да. Мәселен, күтіп отырғанда құр телевизор көріп отырса болады. Және ана уборка қылып, мұнақта ауқат пісіріп, мұнақта печкадан нетіп, мұнақта тандырда жауып емес. Спокойно состояниеда. Одан кейін салфетканы алып, басамыз. Әр жаққа, не? Енді басқан кезімізде, егерде мұрын тәріпте, щекида, лобта, подбородокта майлы болып тұрса, ығаланып тұрса, значит, сол кожамыз бұл комбинированный кожа. Т-зона. Құрғақ қам? Аралас типтегі тері ол. Значит, мияқлар құрғақ болады. Егерде салфеткамыз хамме жері уже майланып тұрған болса, бұл майлы типтегі тері. Егерде құрғақ болса, бұл құрғақ типтегі тері. Аңсат. Ажайып мағлұматлар үшін өз мінедаршылығымызды білдіреміз. Менімше бізді тамашалап отырған телетамаша көреріміз үшін бұл жүді пайдалы болды деп ойлаймыз. Ал енді нәубеттегі сұрауымыз, біздің терімізде қандай белгілер күзетілгенде біз дерматологқа яки косметологқа müracaat етуіміз керек? Теріде жасыларда, мәселен, бірінші таспалардың пайда болуы. Бірінші таспалардың пайда болуы уже сигнал беріп жатыр, организмде қандай өзгеріс бар. Біздерді әмме теріде бетте пайда болуын күтіп отырады да, одан кейін барады. Соның үшін обязательно таспалар пайда болды ма, бұл сигнал. Сіз косметологқа яки дерматологқа барғаныңыз мақұл. Енді үлкен жастағы адамларда көбінесе жирық. Жирығын көбейгенде келу керек емес, көбейіп кеткеннен кейін. Алдын алсаң, азлау расход кетеді. Әмеге сөйтіп айтамын да. Сіз қанша кеш келдіңіз, сізге көплеу пластик хирург жәрдем береді. Сіз ертелеу келсеңіз, мен жәрдем бере аламан деймін да. Енді айнесінде жирықлардың ертеден шықпау үшін біз қашаннан баслап өзімізге бет күтімін баслауымыз керек? Өзі 25 жасқа дейін организмда глутатион болады. Яғни біздерді жасартатуын зат болып есептелінеді. Глутатион 25 жастан кейін жоқ болып кетеді. Соң үшін мен айтамын, 20 жастан кейін уже әсте беттің күтімін уже нормасын біліп алуыңыз керек. Яғни бірінші себебіміздің шешімі бұл жақсы пенка пайдалану. Значит, құрғақ терілерге көплеу pH балансын 4-4, 5-5 қылып, обязательно соны оқып алу керек.
жирный комбинированный кожаларга бул була берет нелер, пенкалар. Екіншіден бұл тониктің пайдалануы. Яғни біздер бетті жуғаннан кейін су менен контактқа кіргенде pH баланс бұзылады терідегі. Нормасы бұзылғаннан кейін біздер тоник, бұл көп адам қате қылады, бұл суға дейді. Тоник біздердің pH балансты нормаға алып келеді. Нормаға әкелгеннен кейін біздер сыворотка жағамыз бетімізге. Егер де біздер тоникті жақпай тұрып, сыворотка жақсақ бетімізге, сывороткалар мына жерде сорылады, мына жерде сорылмайды, мына жерде сорылады, сонда болып кетеді да, и расход далаға кетеді. Соның үшін обязательно тоник, кейін сыворотка. Сывороткадан кейін дневной крем. Дневной кремнан кейін уже сіз көшеге шығып жатырсыз ғой, SPF крем, шәр. Егер SPF крем жақпай шықсаңыз, тез қартайып қаласыз. Бұл уже бұл құяш нұрларының тәсірінен адам тез қартайып қалады оны. Уже SPF жақтыңыз ба, жаңағыдай бұл сұлу болып көріну үшін тональный жағады, пудра жағады, ол уже ақырғы этап. Значит, біріншіден біздер денсаулығымызды ойлауымыз керек, екіншіден бұл уж сұлулықты ойлау керек ол кезде. Түсіндіңіз ғой? Біздерде қазіргі дәуірде не қылады? Тональныйды бірден ұрып жібереді да. Сіңбей жатыр ол. Сіңбейді, және бет демалмайды. Сөйтіп айтады және. Мына бетіме әртүрлі таспа пайда болды деп. Не үшін себеп демалмайды? Адамның басына мешок кигізгендей затта неше уақыт демалады мәселен. Бейшара тері деген кешке дейін жүреді. Жаңа вечер мероприятие болған кезде обязательно келдің ба үйге жуып тастауың керек. Тері демалу керек. Күндізгі һәм түнгі ұйқы деп айтамыз, яғни бет күтіміне әлбетте әмел етуіміз керек. Мінекей жоғарыда қанегеміз де айтып өтті, ізбе ізлікте сыворотка қашан қолданылады, тоник қашан қолданылады, бәршесін айтып өтті. Енді осы орында маған жүдә бір ұнаған мағлұмат болды, яғни SPF жағу керек. SPF бұл бізді құяштан қорғайды. Меніңше бұны көпшілік хаял қыздарымыз жақсы біледі. Енді SPF-тің қанша процентлігін алғанымыз жүдә мақұл болады. 15+ деген түрлері бар, 40+ деген түрлері бар. SPF қазіргі дәуірде міне мәселен көп адам білмейді қалай қолдануды. Растанда мен айтамын, SPF-тің қасындағы цифрасы бұл біздердің қанша уақыт защита қылатыны. Мәселен, сіз SPF 15+ алсаңыз, бұл значит біздерде ярым сағат, 1 сағатқа дейін защита қылады деген. Егер де 50+ алсаңыз, бұл 2,5-3 сағат защита қылады. Сіз азанда жақып шықтыңыз, 3 сағат өтті, сіз мекеменің ішінде жұмыс істейтін болсаңыз, жақпай жүре берің өзгеріп кешке дейін да. Егер сіз той мереке болып қалады, сол кезде обязательно үстіне жағуыңыз шарт. Бұл защита. Кейіннен көп магазинлерде сатылады әртүрлі вариантлары. Мен рекомендовать етпеймін. Себебі мен пилинг істеймін адамларға. Мен лазерный шлифовка істеймін адамларға. Сол кезде тері бұзылады. Бұзылғаннан кейін мен айтамын, үйде SPF-ті қолланың. Қолланғаннан кейін жақсы нәтиже берді ол. Жақсы нәтиже берген затты мен рекомендовать етемін. Яки ұсыныс етемін. Мынаны алып жағын, бұл менде жақсы нәтиже берді. Косметика магазинде онда қыл істей алмайды, яки адамларды көре алмайды. Себебі олар сатып жібереді, болғаны. Біздердің мәселеміз, біздердің сенімімізді ақлаған SPF-ті айту. Ертең күнде ол оны алады ма, яки алмайды ма, басқа жақтан алады ма, ол өзінің уже ажағында жұмысы болады. Соның үшін мен масақат берер едім. Өзлеріңіздің қардай масақат алатын косметологыңызға барып, лучше сон масақатты ескеңіз жақсы да, не зат алсам екен, қайсын қолансам екен, сондай. Және де бет күтімі үшін қаржыларды да аямауымыз керек деп айтуымыз керек. Себебі көпшілік енді жасырмауымыз керек. Табылады, арзан екен алып көрейік деген, пайдаланып көрейік. Менімше айне сол бет күтіміне келген уақытта бетімізге түрлі косметик өнімлерді жағар алдында да жақып көрейік, пайдаланып көрейік деген нәрсе қолданбауымыз керек. Себебі бұл біздің жүзіміз ең ахметлісі. Және бір зат айтып өтпекшімен, мәселен, бет бұл жасыра алмаймыз исаттан да, аямау керек одан. Мәселен, қол крем, аяқ крем ала берің деймін. Денеге крем, беттен аямаң. Себебі бет бірінші көрініп тұрады, я маска кие алмайсыз. Тура ма? Я очки таға алмайсыз үлкен қылып, я шляпамен жауа алмайсыз.
Соң үшін SPF кремнің әр түрі бар. 50 мыңлығы бар, 100 мыңлығы бар, 200, 400, 500 кете береді. Бірақ та ол қымбатлықта емес, эффекті беретін құнлықта. Эффект берсе ғана алың деймін да. Әр түрлі вариантларын көрсетеді, бірақ именно косметологтың айтқанын алу керек. Ең әуелі косметологқа мұражат етіп, көрініп, терінің түрін анықлап, қайсы қандай, яғни косметик өнімдерді қолдануымыз керектігін мәслихатлесіп, ондан соң косметикаларыңызды алғаныңыз мақұл. Ал енді біз сәубетімізді дауам еттіреміз, социал тармақларға жүзденеміз. Яғни қазіргі уақытта социал тармақларда әрқилы сабынлар бар, беттегі дақларды кетіріп отырған. Және де қазіргі күнде көпшілік жастарымыз біледі, социал тармақта наклейкаға ұқсаған кішкене ғана нәрсе шықты. Соны угрейдің үстіне, екі дақтың үстіне қояды, сол кетіп басылайды. Бұған пікіріңіз қалай? Бұл қолданғанымыз дұрыс па? Бұл натура деп ойлаймын. Көбінесе қайсы косметологлар істейді? Бұда көбінесе білімі жоқ косметологлар істейді. Ана болады ғой, өзлері оқып алған, яки интернеттен көрген, адамлардан көплеу пайда көру үшін жұмыс істейтін косметологлар бар. Бұл адамларды алдау деп есептеймін. Яғни дақ бұл ішкі құрылысқа байланысты. Дақ болады, туғаннан кейін пайда болатын дақлар болады. Ішкі құрылыста өзгеріс болғаннан кейін пайда болатын дақлар болады да. Соң үшін бірінші керекті специалистқа барып, себебін біліп, одан кейін емлеген мақұл деп ойлаймын. Себебі біздер әрбір келген адамға өзгеше жандасамыз да. Себебі ішкі құрылысын емлемей тұрып, дақ кетпейді ешқашан. Ішкі құрылысын емлеп болғаннан кейін тура ауқатлануды береміз, керекті специалистқа жібереміз, одан кейін ғана сыртқа биоревитализация істеуіміз мүмкін. Бірақ та өзіңіз қараңда дақ тереңде жайласқан. Оны алып тасталса, ертең күнде тыртық пайда болады. Әрбір мәселен деп өзіңіз мәселен картошканы алсақ, картошкада шірік болса, біздер шірікті былай аламыз ғой. Олар былай алып жатырыпты да, міне мәселен деп ойлайық. Гідір-гідір болып қалады терісі. Кейін ол адам не қылады? Уже менің тыртығымды еміліп бер деп айтады. Дағы кетпейді өйтіп. Ешқашан. Сол натурада ондай қылу керек емес деп ойлаймын. Әрқилы социал тармақларда шығып отырған айне осындай емленіп жатыр, дақлар кетіп жатыр деген сияқты өнімдерді өте қанегелерменен ойласқан халда қолдануыңызды мәслихат етеміз. Нәбеттегі сұрауымыз, енді косметологқа біз қанша уақытта мұражат етуіміз керек? Әрқилы, яғни бетімізді тазалату үшін. Енді көпшілік аял қыздарымыз біледі, косметологқа чисткаға баруым керек еді деген сияқты гәплерді естеміз енді. Енді косметологқа біз жылына неше мәрте баруымыз керек? Өзі құрғақ тері болса, егер сізде жылына 2-3 мәрте болады. Анандай қылып қатынау керек емес, ізінен қуып алып, 1-2-3 күн қатынасаң кейін зор болады деген зат. Майлы типтегі терілер, бұлар жылына 4 мәрте, яғни 2-3 айда 1 мәрте кесе де болады. Это норма болып есептеледі. Жүзіңізге чистка істету үшін топ 5 себеп. Біріншісі, егерде сіз патасланған хауада жасап атырған болсаңыз. Екіншісі, егерде жүзіңізде үлкен поралар, қам қара точкалар болса. Үшіншісі, егерде жүзіңізде безеу, сепкіл, еке қара дақлар болса. Төртіншісі, егерде сіз хаптеде 2 мәртеден көп декоратив косметикадан пайдаланған болсаңыз. Бесіншісі, егерде сіз әрдайым көркем һәм гөзал болуды қаласаңыз, және де теріңіздің жасылығын сақлап қалуды қаласаңыз. Жауаптарыңыз үшін өз minnettarшылығымызды білдіреміз. Енді нәубеттегі сұрауымыз, косметикадан соң пайда болған аллергияны қалай анықтаймыз? Көбінесе әр түрлі китайский магазиндерден заказ еткен косметикалар қазір аллергия беріп жатырды. Мен айтамын, әрбір қызға косметика алдыңыз ба, бірінші бетке жақпаң. Бұл мәселен мына зонамыз бар, бізде ең чувствительный зона болып есептелінеді. Осы жерге былай бір атыңыз жазасыз ба, бір букваны сызың. Сөйтіп қарап отырың ярым сағат.
Ярым сағаттың ішінде егер аллергия беретін болса, ингредиентлары қызарады, яки торсықша пайда болады, яки қышиды. Уже бұл затты бұл организмға керек емес дегені, яғни жағу керек емес. Соның үшін проба обязательно ойсапынады да. Кейінен уже бетке жақса болады. Біздерде бір қызлар келеді, бірден бетіне жағатты, ісіп, қызарып, ашып, ол уже кейін уже емленуге тура келеді. Ішкі құрылыстан емлейміз, сыртқы көріністен емлейміз, соның үшін алдын алған мақұл. Жопларыңыз үшін өз minnetdarшылығымызды білдіреміз. Енді нәубеттегі сұрауымыз. Енді көпшілігіміз жақсы білеміз. Угриден соң біз енді угри шыққаннан кейін оны әлбетте түртіп көреміз, сықып көреміз. Ондан кейін ол кетті деп ойлаймыз. Бірақ та бізде дақлар қалады. Айне сол дақларды қалай жоқ қылсақ болады, қалай құтылсақ болады бұл дақлардан? Туры қазіргі дәуірде де көп қызларымыз, балаларымыз келеді сол мәселе бойынша. Көбінесе қолларыменен деп кетіп баратып сығып кетеді, асығып кетеді, үстіне спиртларды басып кетеді. Іріңлесіп тұрған угридағы іріңді шығарғаннан кейін ойық қап кетеді да. Беттегі ойық бұл сыртқы көрінісі уже дискомфорт береді адамға. Яғни бұл бәрі бір үлкен машқала болған. Соны шешу үшін біздерде лазерная шлифовка, яғни CO2 фракционный лазеріміз бар. Сол лазер жәрдемінде ісленеді, тегісленеді. Бет тегісленгенде искусственный термолиз болады. Хам сол адам істеткеннен кейін 10 күн, 14 күн ешқайда шықпай отырады. Бет полный тазаланып болғаннан кейін ғана сыртқа шығуға болады. Бұл нәзік процедура, яғни мини операция есептелінеді. Бұл тек ноябрь, декабрь, январь, февраль айларында ісленеді. Угри шыққан жерде спиртпен тазалаған дұрыс па? Бұл қате, угриға спиртті тигізсек, хаш слойымыз болады терідегі, соны күйдіріп жіберу мүмкін. Хамде атрапындағы терімізден күйдіріп, хам одағы көп өзгерістерге алып келуі мүмкін. Себебі меланоцитлар теріде рауажлануы күшейіп, дақлар пайда болуы мүмкін. Егер де сіздер угри бойынша лечение алғыңыз келсе, вариантларын, типларын анықлап, сізге тура лечение беруге харекет етеміз. Айне осындай угридан соң қалатығын ойықларды қалай емлеу мүмкіндігі хақында азылкен болса да мағлұматларға ие болдық. Ал енді денеміздегі, яғни жүзіміздегі пораларға тоқталсақ, естеміз қайыл қызларымыздан пораларым ашылып кетті дейді. Бұған не себеп болады, бұны қалай емлесек болады? Поран ашылып кетуі бұл уже генетик тариптен уже сондай тері болады, яғни майлы тері, яки сухой тері дейміз. Майлы теріде көплеу поралар айқын көрініп тұрады, жылтырап тұрады дейміз ғой. Көплеу хадден тысқары май безлерін істеп шығуынан пора үлкен болып көрініп қалады да. Соны кетіру үшін мезонидлинг деген процедура бар. Специально дермапенменен сывырткасы бар. Сывырткасыменен пораларды мынандай қылып әсте жауып береді. Значит, ол процедураны біздер қыс айларында істегеніміз мақұл. Арасы 12-14 күннен 4 процедура минимум істенеді. Сонда уже тері өзгеріп, шырайланып, бір тегіс болып тұрады. Ажайып, енді косметологияда біз білмей тұрған көптеген процедуралар бар екен. Өзіңіздің теріңізді анықлап, хам емлену ұсуларын басылау үшін әлбетте ең дәсеп косметолог қанегелеріне мұражет етуді сұрап қаламыз. Өзлігінше әрқандай емлену ұсуларын қолап, оны асқыландырып алмау үшін. Ал енді көпшіліктің асығыстылықпенен күткен сұрауына да жетіп келдік. Яғни айтады ғой, әрбір кеселікті емлегеннен көрі оның алдын алған мақұлырақ болады. Алдын алуына тоқталып өтеміз. Жүзімізде қарқылы дақлар, угрилер пайда болмау үшін, қартайған уақытта көплеген жирықла түспеу үшін телекамаша білерімізге қандай маслихатлерді нәметесіз? Ең біріншіден жасларымызға, угри дақ бар қызларымызға, балаларымызға бұл тура ауқатлануды. Тура ауқатлану бұл ішегіміздің саламатлығы, содан кейін теріміздің саламатлығы есептелінеді. Яки ішегіміз бұл ішкі дүнияны көрсетіп бергенде теріге шыққан, сәулелендіріп береді ғой, сондай зат болып есептелінеді. Соның үшін тура ауқатланса егер, әртүрлі фастфудлардан пайдаланбай,
кетчуп майонезлардан булма холодильникте улма болмау керек кетчуп майонез деген зат, мазал затлар, ащы затлар, ар түрлі тез полуфабрикатлар, тез таяр болатын махсулатлар, газировкалар, даже газированный суан масахат бермеймен, соларды рационнан ап тастасақ. Һәм кереклі организмға кереклі затларды пайдалансақ, яки көбінесе қайнатылған ауқатлар, парда піскен ауқатлар, печкада піскен ауқатлар. Һәм де дым диета ем керек емес бұл жерде. Себеп адам диета қылса да өт қалта туыр істемей қалады. Бауырам туыр істемей қалады да. Соның үшін 2 сағат, 3 сағат өтсе, уже жей беру керек адам. Күніге дробное питание дейміз, яки 5-6 мәрте ауқатлану деп айтылады. Аз-аздан, тез-тезден. Уақытында ұйқылау. Түні мен телефонда отыра бермей, телевизорда отыра бермей, уақытында 8 сағат толық ұйқылау. Үшіншіден бұл су ішу режимі. Әзір судың орнын чай, я сок, я кофе баса алмайды. Ол, как не дейміз, ішкен уақытымызда организмда бар судың өзін шығарып тастайды. Соның үшін біздер суды беруіміз керек организмға. Har bir килограммға 30-40 мл су норма болып есептелінеді. Соған қарап, бір суткада қанша су ішуіңіз шығады. Одан тысқары сіз бет күтімі жоғарыда айтып өткен пенка, тоник, сыворотка, крем, SPF крем, солардың හැмесін уақытында пайдалансаңыз, азанда 10 минут уақыт ажыратса, жатарда 10 минут өзіне уақыт ажыратса, ол адамда ешқандай таспада пайда болмайды. Беті ығаланып тұрады, беті теп-тегіс болып тұрады. Ұлымайды қанымызда сұлу болып қартаяды. Рахмет, ажайып мағлұматларыңыз үшін, насихатлеріңіз үшін өз миннетдаршылығымызды білдіреміз. Меніңше бұл телетамаша көрерімізге де жүдә пайдалы болды деп ойлаймыз. Өзіңіздің пайдалы мағлұматларыңызды, маслихатлеріңізді бізге һәм біздің телетамаша көрерімізге інім еткеніңіз үшін айрықша миннетдаршылығымызды білдіріп қаламыз. Һәм бүгінгі Шпакер Қанегемізді және бір мәрте таныстырып өтсек. 16 жылдық тәжірибеге ие дерматолог-косметолог Шпакер Асанова Сымбат Сабырбаевна болды. Рахмет, жұмысларыңызда тасқын табыстар тілейміз. Сізге де табыстар тілеймін. Бүгін Шпакер Қанегемізбенен болған сәубет сіздерге ұнаған болса һәм пайдалы болған болса, біз қуаныштымыз һәм өз мақсатымызға жеткен боламыз. Біздің бірінші һәм бейбаха байлығымыз бұл әлбетте денсаулығымыз. Солай екен, денсаулығымызға бейбақ болмастан Шпакер Қанегелерге өз уақытында mürajaat етуіміз керек. Баршаңызге сау саламаттылық тілеген халда біз көрсетуіміздің келесі саналарына шекем қошласып қаламыз. Аман болыңыздар.